Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдармандар, компьютер архитектурасы пәнінен 5-ші дәріс, дәріс тақырыбы жады құрылғылары. Дәріс төмендегідей жоспарлардан тұрады: жады құрылғыларының сипаттамаларынан, жады құрылғыларының жіктелуінен, жады құрылғыларының негізгі құрылымдарынан. Жады құрылғыларының сипаттамалары. Кез келген есептеу машиналарында деректер оның жады құрылғыларында сақталады. Жады құрылғыларының атқаратын қызметтеріне деректерді қабылдау, оларды сақтау және сыртқа беру жатады. Сонымен жады құрылғылары үш режимде жазу, сақтау, оқу режимінде жұмыс жасайды. Оқу және жазу үрдістерін бір жады құрылғысына қатынас құру үрдісі деп атайды. Жады құрылғылары олардың сипаттамасына, орналасу орнына және процессормен алмасу тәсілдеріне байланысты екі түрге бөлінеді: ішкі және сыртқы жад түрлеріне бөлінеді. Ішкі жадтың бір бөлігіне процессормен кристалда орналасқан регистрлік жадымен кеш жатады, ал қалған бөлігі жүйелік тақтайшада негізгі жады кеш жатады. Жылдамдығы төмен, бірақ сыйымдылығы жоғарғы жады құрылғылары бұл есептеу машиналарының сыртқы жадына жатады. Жады құрылғыларының сипаттамаларына мыналар жатады: сыйымдылық, қатынас құру тәсілі, жылдамдық, физикалық түрі және құны. Жады сыйымдылығының жады құрылғысын құратын ұяшықтар санымен ақталады. Бір жады ұяшығының сыйымдылығы бір битке тең. Сондықтан жады сыйымдылығы да битпен өлшенеді. Әдетте деректер одан ірі өлшімдер арқылы өлшенеді. Олар килобайт, мегабайт, гигабайт, терабайт және терабайт деген сияқты. Біз бәрімізге белгілі, 1 килобайтымыз бұл 1024 битке тағы сол сияқты. Егер жады сыйымдылығы 16 килобит болса, онда жад құрылғысына 16220 немесе 16384 ұяшықтары болады. Құрылғының кез келген ұяшығына қатынас құру бірдей уақыт алады және қатынас кез келген тәртіпте орындалуы мүмкін. Мұндай құрылғыларға негізгі жады жатады. Ассоциативтік тәсілде жады құрылғысына жазылатын немесе одан оқылатын деректер жады мекенжайлары емес, деректердің белгілер арқылы жүргізеді. Ол үшін жады ұяшығындағы деректер белгілері сұраным белгілерімен параллел салыстырылады. Ассоциативтік тәсіл кеш жадының құрғанда қолданылады. Жады құрылғысының жылдамдығы оның негізгі сипаттамасына жатады. Оның жылдамдығын анықтау үшін әдетте төменде аталған 4 параметр қолданылады: деректерді іріктеу уақыты, оған деректерді оқу операциясының басталу уақыты мен оқыған деректі жады құрылғысына беру уақыт аралығын анықталады. Деректі сақтау уақыты, жады құрылғысына жазылған деректі қайта жазу уақытына дейінгі сақтаудың уақыт аралығын айтамыз. Келесі бұл жады құрылғысына қатынас құру циклы немесе қатынас құру периоды. Қатынас құру циклы жады құрылғысына жасалатын екі қатынас құру сигналдар тізбегінің минималды уақыт аралығы. Деректерді беру жылдамдығы бұл бір уақыт аралығында жады құрылғысынан оқылатын немесе оған жазылатын деректер мөлшері. Жады құрылғысының енді физикалық түріне келсек, қазіргі есептеу машиналарында ішкі жады жартылай өткіштік технологиясына негізделген, олар энергияға тәуелді немесе тәуелсіз болып келеді. Энергияға тәуелді жад құрылғыларына қорық көзін алып жаса, ондағы сақталған деректер өзгеріп кетуі немесе жоғалып кетуі мүмкін. Ал энергияға тәуелсіз жады құрылғыларында қорек көзіне тәуелді болмайды. Жады құрылғыларының құны олардың жалпы құнының битпен санатын сыйымдылық мөлшерінің қатынасымен, яғни бір бит деректі сақтау құнымен анықталады. Жад құрылғыларының сипаттамалары бір-бірімен қарама қайшылықта болады. Мысалы, сыйымдылығы үлкен жадының сыйымдылығы да үлкен болмайды, ал жылдамдығы жоғарғы жылдамдығының құны да сәйкесінше жоғары болады.
жады жүйесін құрарда бағасын ескере отырып, кезекті сиымдылық пен жылдамдықта жоғары болатын жады құрылғысын таңдау керек. Осыған байланысты машиналар жады әртүрлі типті көп сатылы иерархиялы жады жүйесі түрінде құрылады. Регистрлік жад құрылғылары. Олар процессорлардың құрамына кіреді. Регистрлік жадының арқасында процессордың құрамына кірмейтін алмасу уақыты жоғарғы бастапқы деңгейдегі жады құрылғыларына қатынас санын азайтуға мүмкіндік береді. Қазіргі енді регистрдегі сыйымдылық ол 64-128 битқа дейін өлшенеді. Енді жылдамдығы жоғарыға кеш. Жадылар арқылы есептеу машинасының өнімділігі артады. Негізгі жады процессормен алмасу режимде жұмыс жасайды. Ағымды уақыттағы орындалып жатқан бағдарламаның фрагменті міндетті түрде негізгі жадыда сақталады. Негізгі жады сиымдылығы бұл гигабайтпен өлшенеді, жылдамдығы бұл 50-ден 100 наносекундқа дейін болуы мүмкін. Қатты денелер, дискеттер, соңғы дискілер, соңғы кезде пайда болған жадының жартылай өткіштік шағын сұлбасы, бұл қатты денелер дисктер, магниттік дисктер жинағышын конструкциясы және интерфейстері бойынша толығымен алмастыралады. Мұндай дисктерде қозғалатын бөліктер жоқ, сондықтан керекті қуат мөлшер төмен, қатынас құру уақыты төмен және сиімділігі жоғары. Енді дискінің сиымдылығы оның өлшемі береді. Қазіргі уақытта дискінің сиымдылығы терабайтқа дейінгі өлшем бірліктерімен сипатталады. Келесі бұл оптикалық дисктер. Жылдамдығы 150-ден 400 наносекунд оптикалық дисктер үшін үш типке бөлінеді. Олар компакт дискі, DVD дискі және Blu-ray дискі болып бөлінеді. Оптикалық дисктердің кезекті бұны бұл Blu-ray технологиясына деректер жазу немесе оқу үшін толқын ұзындығы 400-ден нанометр болатын көгілдір түсті лазер қолданылады. Сиымдылығы бұл 128 гигабайтқа дейін болуы мүмкін. Жад құрылғыларының жіктелуі. Жад құрылғылары деректерге қол жеткізу тәсілдеріне байланысты үш түрге бөлінеді. Олар мекенжайлы, тізбекті және ассоциативтік. Мекенжайлы қол жеткізімде жадының мекенжайы кірісіндегі код оның деректерімен алмасатын ұяшығын көрсетеді. Мекенжайлы жад қоры екі түрге, бұл RAM және ROM болып бөлінеді. Бұның енді қазақша RAM-ның термині бұл еркін қатынастағы жады деп айтамыз. Ол арқылы жедел жады және аралық жады кеш жады құрылады. Жедел жады ағымдағы орындалатын бағдарламаларды және оларға керек деректерді сақтайды. Қазіргі жедел жад энергияға тәуелді. Бұл тұрақты жад. Мұнда жазылған деректер мүлдем өзгермейді, немесе арнайы режимде өте сирек өзгереді. Жұмыс режимде тұрақты жадта деректер тек оқылады, яғни ол код генераторы болып табылады. Енді келесі бұл бүркемелі тұрақты жад деректер өндірісі барысында бүркеме арқылы технологиялық үрдістің аяқталу кезеңінде жазылады. Жад құрылғылардың негізгі құрылымдары. Динамикалық жадының статикалық жаддан ішкі құрылымның өзгешілігіне қарамастан, оларды құратын жады элементтерін біріктіру жолдары бірдей. Статикалық және динамикалық жад құрылғылары шағын сұлбалары 2D және 3 өлшемді, 2DM өлшемді түрінде құрылады. 2D өлшемдегі жад құрылымы бұл 2 өлшемді жад құрылымының элементтері бұл тік бұрышты матрица түрінде орналасады. Оның өлшемі жад құрылымы битпен өлшенетін ақпараттың сиымдылығына тең және сақталатын сөз саны разрядтылығын
көрсете алады. Екі өлшемді жад құрылғысы арқылы сыйымдығы үлкен жад құрылғыларына қарағанда мекен-жай кодының қиынға соғады. Сондықтан екі ди жүйесі арқылы сыйымдылығы аз жад құрылғысы құрылады. Үшті жад құрылымы сыйымдылығы үлкен жад құрылғысына қарағанда мекен-жай шифраторын ықшамдау үшін үшті жүйесі кеңінен қолданылады. Үшті жүйесінде жад іріктеледі. Енді келесі бұл жад құрылғылар жылдамдығын өсірудің бұл екі жолы бар. Біріншісі бұл ядроны жетілдіру, жадроны жетілдіру технологиясына байланысты. Екінші жол матрицаның таңдалған қатарына деректерді тиімді ретпен оқып, олардың дерек шинасына тиімді қол жолмен жеткізу. Осыған байланысты бірнеше іргелі тәсілдері бар. Бұл тізбекті, регистрлі, беттермен жылдам алмасу, дестемен алмасу, екеселенген жылдамдық. Тізбекті режим. Тізбекті режимде мекен-жай мен басқару сигналдары микросұлба кірістерінде синхрон пульсті бұрын беріледі. Синхрон импульс берілген моментте оның алдыңғы фонмен барлық деректер жад құрылғысының регистрінде сақталып, оқу циклы орындала бастайды. Белгілі бір уақыт өткеннен кейін осы оқу циклының ішінде деректер сыртқы шинаға қайтадан беріледі. Деректің сыртқы шинаға берілу уақыты шағын сұлба тізбегінің жылдамдығымен анықталынады. Регистрлік режим. Тізбекті режимнің айырмашылығы шағын сұлбаның шығысында аралық регистрдің болуы. Оқылған дерек осы аралық регистрінде синхрон сигнал келгенше сақталып, оның теңіз фронтымен шығыс сигналына беріледі, яғни жұмсалады. Ал қалған сөздер оқу үшін әр сөз такті сигнал түрінде беріледі. Келесі бұл дестерлік режим. Белгілі бір мекен-жайға сұраным болғанда, сұранымды көрсетілген мекен-жайдан басқа бір мекен-жайларда оқылатын дерек кестені оқылады. Қазіргі типтеу машиналарында жады ұяшығының разряд саны байтқа тең. Егер шина 4 байттан тұрса, онда жадыға жасалынған бір сұраным үшін көрші 4 ұяшықтар, яғни дестеге тізбекпен қатынас құру керек. Келесі бұл конвейерлік режим. Конвейерлік режимде үрдіс екі кезеңге бөлінеді. Бұрынғы циклда оқылған дерек сыртқы шинаға беріліп жатқан уақытта келесі оқу операциясының бірінші кезеңі орындала бастайды. Осында жолмен екі оқу циклының кезеңдері уақыт бойынша қабат жеткізу орындалады. Деректі сыртқы шинаға жеткізу сұлбасы күрделенеді. Ол оқу уақытын бір тақта ұзартуға алып келеді. Сондықтан деректер қорындағы жад қорындағы сигналдар белгілі бір ретпен беріледі. Келесі бұл екеселенген жылдамдық режимі. Деректерді екеселенген жылдамдықпен беру режимі. Бұны бұл DDR, Double Date Rate, синхронды жад құрылғысында кеңінен қолданылады. Мұндай тәсілде сирек синхрон сигналды екі фронттарында да беріледі. Яғни синхрон сигнализациялау импульсінің бір периодында деректер екі рет беріледі. Сондықтан деректі жіберу мүмкіндігі екі есе өседі. Жоғарыда қаралған жад құрылғысы жылдамдығын өсіру тәсілдерінен басқа да тәсілдер кеңінен қолданылады. Мысал ретінде шағын сұлба құрамына қосалқы кеш жадының енгізу жолын атауға болады. Және бір уақытта деректерді шамамен шинамен алмасу, және матрицаға қатынас құру үшін тәуелсіз деректер трактарын іске қосу, тағы да басқа тәсілдерді атауға болады.